Алматы облысында азаматтық авиацияны дамытуға айрықша көңіл бөлініп отыр. Былтыр Алакөл ауданында елбасының тікелей тапсырмасымен Үшарал әуежайы іске қосылғанын айтты. Бұл өз кезегінде жол қатынасын барынша жеңілдетіп, ішкі туризмді дамытуға оң ықпал етеді дейді мамандар. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Айдынды Алакөлдің жағасындағы бұл жаңа стратегиялық нысанның ашылуын жергілікті халық көптен күтті. Елорда тұрғындары мен саяхатшылар бұрын Үшаралға Алматы мен Талдықорған арқылы келетін. Бүгінде тікелей әуе рейстер ашылған. Ол саяхатшылар үшін өте тиімді болып тұр. Астана Үшарал Астана әуе қатынасы аптасына 4 рет жүргізілетін болады. Сонымен қатар Алматы Үшарал Алматы аптасына 5 рет, Талдықорған Үшарал Талдықорған 3 рет аптасына қатынайтын болады. Билет құны ел ішіндегі әуе рейстеріне белгіленген бағадан әлде қайда төмен. Астанадан 16 мың, ал Талдықорғаннан 8 мың теңгемен келуге болады. Оны субсидиялауға республикалық және облыстық бюджеттен 85 миллион теңге көлемінде қаржы қаралған. Осындай жаңағы шаралардың ұйымдастырылуының арқасында талдықорғандықтар, Алматы облысының жалпы тұрғындары Талдықорғаннан немесе Алматы қалаларынан 1-2 сағатын көлемінде Алакөлдің бойына демалуға барып, демалуға мүмкіндік туады. Ол барлығымызға жақсы. Болашақта осындай әуе жолдары Қапшағайда, Балқашта ашылып жатса, ол өте Қазақстан үшін қолайлы болмақ. Өйткені туризмнің дамуы, менің ойымша ол Қазақстанның дамуы. Биыл Новосибирск, Үшарал, Новосибирск әуе рейсі ашылады. Бұл жөнінде жергілікті билікпен Скат әуе компаниясының арасында келісім жасалған. Алакөлдің жағасында 200-ге тарта туристік нысан бар. Инфрақұрылымды жақсарту мақсатында жолдар жөнделіп, электр желілерін, су құбырын тарту жұмыстары өздіксіз жүргізіліп жатыр. Өткен жылы Алакөлдің Алматы облысына қарасты бөлігінде 800 мыңға жуық адам тынықса, биыл демалушылар қатары 1 миллионнан асады деген болжам бар. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан, хабар 24.